дәріхананың есі шығады. Мен еліміздегі 3-ші мегаполис Шымкентке келдім. Шымкенттің территориясы Мәскеудің жер аумағымен бірдей екен. Тараз шаһардан Шымкент шаһарға келін болып кеттің қалай лайла. Еліміздің оңтүстігіндегі бұл қала халық саны және жер аумағы бойынша республикада 3-ші орын алады. Сондай-ақ Шымқала еліміздің ең жылы қалаларының бірі. Мұнда жылына 300 күнге дейін күн шуақты ауа райы сақталады. Алайда осы жолы күн Алматыдан суық болып тұр. Жергілікті тұрғындар биыл күн салқын екенін айтады. Бұл жақта қазір ауа температурасы -3 градусты көрсетіп тұр екен. Қазіргі уақытта қар жауып жатыр, күн сұрғылт бұлтты болып тұр. Мен таксиге отырдым. Шымкенттің Арбатын көруге бара жаттым. Күнді думан той болған Шымкент, жақсы ізгі ой болған. Мен қазір Шымкенттің Арбатында жүрмін. Адам өте көп, шымкенттіктер қыдырғанды жақсы көретіні көрініп тұр. Өткенде Алматының Арбатын түсірген болатынмын. Оны жоғарыдағы сілтемеден көре аласыздар. Бір таңғалғаным, маска тағып жүрген адамдар өте аз екен. Арбаттың жанында Шымкент плазаға қарама-қарсы орыс драма театры бар. Бұл театр Қазақстандағы ең алғашқы театрлардың бірі. Шымкенттің нарын. Міне, хостелыма да келіп қалдым. Қош келдіңіздер. Бізде 2 орынды номерлер бар, 4000 бір төсек тұрады. Сосын 4 местный бар, 3000 тұрады. Мен сіздерге қазір өзім жатқан хостелдің ішін көрсетемін. Мен хостелға келіп жайғастым. Хостелдің бағасы тәулігіне 3000 теңге. Іші жайлы, таза, жақсы, маған қатты ұнады. Және ішінде түрлі картиналар, суреттер бар.
әртүрлі түстерге боялған, сондай ерекше. Сондықтан өзінің бағасына өте жақсы татиды деп ойлаймын. Оның үстіне таңғы ас қосылған. Жалпы Шымкент маған қатты ұнады. Қай жағынан десеңіз, мысалы жолда, көшеде жол сілтеңізші деген сияқты нелер сұрасаңыз, көмек сұрасаңыз, адамдар өте ізетті, сондай барынша көмектесуге тырысады. Тіпті бір кісі баратын жерің жоқ болса, менің үйіме қон деген сияқты да ұсыныстар жасады. Іштей өзің қуанып қаласың. Мысалы Алматыда ондай нәрсе жоқ. Кемшілік деп айтуға болатын шығар, кемшілік бар. Ол қаланың орталығы деген күннің өзінде интернет байланыс өте нашар. Жалпы тағы да бір айта кететін нәрсе, шымкенттіктер, мен байқаймын, ойын сауық, қыдыру дегенге жақсы екен да. Кафелерге барсаң орын табу қиын. Содан кейін көшеде де адамдар көп жүр.